Армыстар, ардақты ағайын, назарларыңызда футболдан Қазақстан бірінші лигасы. Бүгін сіз бен біз Алматы қаласындағы тәйлесі Тимур Сегізбаев академиясына қарасты стадионнан кезекті тікелей эфирді тамашаламақпыз. Қазір Қайрат жастары Павлодардан келген Екібастұз командасына. Біз Волгушевті көріп отырмыз. Қақпаға соққы бақтаған. Мұринский. Бірақ қиыс кетті. Мұринский сәл асығыс шешім қабыл. Алағманов өте керемет өткен еді. Бірақ доп алысқа кетіп қалды. Және симуляция жасаған үшін сарға қазалды. Меңдіғалиев қазір өте қиын шешімдер қабылды. Көрейік, жоқ, Қайыркенов және жоқ, гол секілді көрінген. Қақпада қиыс кеткен екен. Сәл бейгірік. Кәрімов айбалаңына асырылған пас. Бұл жерде қақпаға бірден. Қазір Кәрімов топпен. Қақпаға бақталған соққы бұл жерде. Ашық қақпаға гол соға алмай қалды. Труфанов па? Қалайша, қалайша. Труфанов та керемет мүмкіндік болды. Ол баспен ал мына бір сәтте қасайын менің ойымша допты тепкен. Бұрыштама. Қазір екінші кезеңдегі алғашқы бұрыштаманы Қайрат ойыншылары орындады. Және гол. Және гол. Ян Труфанов 49-шы минутта бұрыштамадан көтерілген допты басымен қақпаға дәл бағыттады. Ал бұл жерде Кәрім болу керек бұрыштамадан көтерген. Себебі бірінші кезеңде біз Рамазан Кәрімовтің. Қайрат ойыншылары қақпаға соққы. Бірақ ойыншыларға тиіп қиыс кетті. Мүмкін бірден соққы бағыттағанда Волгушев. Қапталған жоқ, оң жақ қапталды. Өте керемет ашылған Труфанов қазір қақпаға соққы бағыттауға мүмкіндік ала алмады. Қазір әлде шабуылда Қайрат жігіттері алыстан соққы. Бұл жолы қиыс кетті. Алла Ян Труфанов керемет мүмкіндікті мүлт жіберді. Өкінішке орай 47-ші нөмірде Асланбек Кәкімов және шабуыл шебінде екі ойыншы. Оқып қазір шабуыл шебінде жүр бұл ойыншыда. Ал мына жерде ойын тәртібі бұзылған секілді көрінеді негізінен. Бірақ төреші ысқырығы үнсіз. 2-1-де ойыншы қазір жасыл алаң үстінде жатыр. Труфанов осы жолы гол соғуға мүмкіндік болады ма? Және гол. Және гол. Құрметті достар, Ян Труфанов бүгін ойында екінші голын соқты. Дубль авторы. Иә, қанша шабуылдарды сәтсіз аяқтаған Ян бұл жолғы қарымта шабуылды соңына дейін жеткізді. Ян Труфанов. Thank you.